Алақтау қаласындағы тұрғын үйлердің бірінен 17 мың оқ дәрі табылды. Осыншама қару-жарақ патронның жаңа сатып алған пәтеріне күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізбек болған азаматша тауып алған. Үш бірдей суық қару мен мыңдаған оқ түрін өз еркімен ішкі істер басқармасына тапсырған қала тұрғыны мемлекеттен 8 мың ақш доллары көлемінде сыйақы алмақ. Қазір полицейлер арнайы тергеу тобын құрып аталған пәтердің бұрынғы қожайындарымен байланысып, оқ дәрілерінің қайдан келгендігін анықтауға кірісті. 17 мың оқ дәрінің басым бөлігі алтатар мен тапаншаның оғы, қалғаны мылтық пен калашников автоматына тиесілі. Бұл патрондар бүтін бір батальон әскеріне жетеді, дейді ішкі істер қызметкерлері. Қару-жарақ пен оқ түрлерінің барлығы кеңес тұсында жасалған. В ноябре месяце я нашла. Жаңа пәтеріме жөндеу жүргізейін деп зат қоятын бөлмені бұздырғанмын. Бір қуыстан қораптар табылды. Ішін ашып қарасам, мыңдаған оқ дәрі мен қару-жарақ жатыр. Қорқып кеттім. Бірден полиция шақырып, барлығын ішкі істер басқармасына тапсырдым. Осы тапсырылған заттар мамандандырылған криминалистикалық сараптамаға жіберіледі. Және өз мерзімде анықталғаннан кейін әкеліп тапсырылған тұрғынға, яғни жаңағы азаматшаға, біз есептеп 1 200 000 көлемінде төлем береміз.